Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді болып шығатын қазақтың ұлттық тағамдарының бірі жаппан немесе жаппасай деп аталатын тағамды әзірлейтін боламыз. Жасалуы қарапайым және де дәмді болып шығады. Ең алдымен қамырын дайындап аламыз. 300 мг жылы суымызға 1 шай қасық тұз және де 1 жұмыртқамызды жарып, жақсылап тұзымыз ерігенше толықтай араластырамыз. Алдын ала дайындап алған ұнымызға сұйық массамызды қоса отырып, еттің қамыры сияқты етіп қамырымызды илеп аламыз. Артық су қоспаймыз, осы дайындап алған суымыз бізге толықтай жетеді. Қамырымыз толықтай барлығын біріктіргеннен кейін осылай иінін қандырып 10 минуттай қайтарып илейміз. 10 минут қайтарып илегеннен кейін жарты сағат қамырымызды тынықтырып қоямыз. Енді салмасын дайындап аламыз. 3 болгар бұрышы, 2 сарымсақ, 2 сәбіз, 1 пияз, 3-4 картоп және де 300 грамм етімізді барлығын майдалап 4 бұрыштап тураймыз. Заттарымызды дайындап алғаннан кейін қазанымызға сұйық майымызды қосып қыздырамыз. Пиязымыздан бастап салып, жаймендеп қуырып бастаймыз. Пиязымыз қоңырқай түске енген кезде етімізді салып 5-10 минут бұқтырып қуырамыз. Сарымсақты осы етті қуыру кезінде саламыз, бізге ерекше дәм береді. Сарымсақты 2 түйір қоссаңыздар болады. Етімізді қуырып алғаннан кейін болгар бұрышын және де сәбізді салып қуырамыз. Ең соңынан картоп және де 2 қызанағымызды қосып, дәміне қарай тұз бұрышын қосып жақсылап араластырып, 2 кесе шамамен 500 мг су құямыз. Енді осы су құйғаннан кейін 15-20 минут бұқтырып қоямыз. Қамырымыз ие қанып әдемі болып тұр. Енді осы қамырымызды бірдей бөлікшелерге бөліп шығамыз. Барынша кішілеу етіп бөлеміз. Бөлінген бөлікшелерді осылай күлше тәріздес етіп дөңгелекшелейміз. Барлығын жұқартып жайып аламыз. Бізде 15 минут бұқтырылды. Су моншасына сары майды осылай ертіп алдым. Қамырымыздың ортаңғы бөліктеріне жағып шығамын. Сұйық майды жақсаңыздар да болады, бірақ сары майды жақсаңыз ерекше тәтті дәм береді, сондықтан сары майды жағуды кеңес беремін. Қамырымыз бір-біріне жабыспас үшін, құрғақ болып қалмас үшін осылай барлық бөлігіне майымызды жағып аламыз, содан кейін келесі қамырымызды саламыз. Барлық қамырға осылай жасап шығамыз. Ең үстіңгі беттегі қамырды салдық. Ең үстіңгі беттегі қамыр көбінесе құрғақ болып қалады, сондықтан майды көбірек жағыңыздар. Майымызды толықтай жағып алғаннан кейін қамырымыз піскенше баяу отта жарты сағаттай ұстаймыз. Қамырымыз пісті, мен шетінен бір бөлігін жеп көрдім. Мінекей басқа табаққа алып, қамырымызды кішкене суытамыз. Қамырымызды табағымызға салып, үстіңгі бетіне осылай салмасын салып, рулет жасап орап шығамыз. Барлығын орап алғаннан кейін қалған салманы бетіне салып шықтым. Өте дәмді болып шығады. Қалауларыңызға қарай қаймақ немесе майонез қолдансаңыздар болады. Ас болсын.